Білім беру саласында Жамбыл облысы Тараз қаласындағы 87 жылдық тарихы бар, талай тұлғалар түлеп ұшқан Жамбыл атындағы номер 5 мектеп гимназиясының орны ерекше. Мен осы білімнің қара шаңырағында жас ұрпаққа саналы тәрбие мен сапалы білім беріп, ұстаздық еткеніме қуанамын. Білім алуға ұмтылған жас шәкірттерге заман талабына сай жаңаша білім беруге мен де бар күш жігерімді, білім білігімді жұмсауға ұмтыламын. Бойымды намыс оты кернеп, нағыз мұғалім мамандығына сай болуға, ұстаз мәртебесін асқақ ұстауға талпынамын. Жүрегімнің қалауы химия пәніне деген құштарлық жан жақты білімді болуға, жаңа технологияларды жете меңгеруге үндейді. Оқушы бойындағы талап пен құштарлықты танып, биікке самғауға баулып, пән сырлары мен қырларын терең меңгеруге қол жеткіземін. Жас ұрпақ – біздің болашағымыз, тәрбиелі үздік шәкірттер – біздің мақтанышымыз. Біз, ұстаздар, жас жеткіншектерді елімізді, жерімізді әлемге танытатын білімді, парасатты, ойлы азамат етіп тәрбиелесек, бұл ұлағатты ұстаздық еңбегіміздің жанғаны, бар мұғалімнің жүрек түбіндегі орындалған арманы деп білемін.